сәлеметсіздер достар бүгін инстаграм арқылы инстаграмның өзінің функциясын пайдалана отыра ешқандай иншот ешқандай программа ешқандай фотошоп қолданбай қалай креативный фотоларды жасау керектігін көрсетемін қараңыздар ол үшін инстаграмның историясына кіресіздер міне осылай және де тағы да осындай және келесіде осылай міне осындай фотоларды қалай жасаймыз ол үшін ең бірінші историяға ә, кіреміз міне қараңыздар үстіндегі плюсикті басып публикация история рейлс деген жерде историяны басамыз историяны басқаннан кейін міне осындай фотоларыңыз шығады өздеріңіздің қалаған бір фотоларыңызды тауып аласыздар да сол фотоның үстін басып историяға енгізесіздер қараңыздар енді одан кейін үстіндегі үш точканы басып қараңыздар ең үстіндегі значоктардан үш точканы бассаңыздар рисовать деген шығады рисоватьтың үстін басамыз және астында карандаштың суреті тұрады ең астыңғы разделдерде сурет цветтер көрініп тұрған жерде сол жерден бір цвет таңдайсыздар мысалы көк сары қызыл мен көк цветін таңдадым қараңыздар енді экранды қатты задержать етіп басып тұрсаңыздар қолдарыңызбен просто саусақтарыңызбен міне экран полный көк болды енді бұның астындағы фотоны қалай ашамыз ол үшін готованы басамыз міне қараңыздар мына ә, төбесінде тұрған значоктарды отменить и готова деген сөз вот соның готова деген сөзін басамыз сосын одан кейін готованы баспай тұрып міне осындай карандашты басамыз яғни өшіргіш өшіргішті басасыздар кез келген осылайынан фигура сала бересіздер қолыңыздың көмегімен экранда сыдырып отырып осындай стрелкалар жүректер домалақ төртбұрыш үшбұрыш барлығын салуға болады қараңыздар енді ары қарай бұл, бұл бірінші функция который инстаграм өзі разрешать ететін келесі сбрасывать етеміз да екінші фотоның ә формасын қойып определенный бір форманы қойып жасау керектігін көрсетемін қазір бұл үшін бірінші қайталаймыз қараңыздар кез келген бір фотоны таңдаймыз қараңыздар галереядан үш точканың үстін басамыз рисоватьтың үстін басамыз одан кейін астындағы карандаштардан сурет таңдаймыз свет көк светті таңдадым тағы да үстіне экранның басып тұрса көк светке енеді қараңыздар одан кейін міне мына жердегі готованы басып готованы басқаннан кейін осындай экранда история пайда болады одан кейін астындағы значоктарды бассаңыздар гиф деген сөз тұрады қараңыздар значоктардың астында міне гиф деген сөзді поисковой гифті деп көрсеңіздер міне поисковой гив үстін басасыздар и осындай английский клавиатураны ауыстырып аласыздар да минимальный деген сөз жазу керексіздер яғни алғашқы миним деген сөзді жазсаңыздар осындай ә, фигуралар шығады астында өте көп соның ең алғашқысы мысалы мынандай стрелка иә сбрасывать етіп тастаймыз қайтадан көрсетемін фотоны таңдаймыз үш точканы басамыз рисоватьті басамыз фонды таңдаймыз фонды таңдағаннан кейін фон өзгерді готованы басамыз үш точканы бастық енді қараңыздар мына жерде төртбұрышты смайлкийдің ішінде гиф деген болады гифті бассаңыздар английский клавиатурада миним менем деген сөздерсеңіздер, терсеңіздер осындай значоктар бар қараңыздар жүрек қоюға болады дөңгелек қоюға болады төртбұрышты қоюға болады музыканы қоюға болады барлығы болады әзірше мен төртбұрышты значокты таңдап алдым міне астына өтсеңіздер өте көп қалауларыңыз бойынша төртбұрышты значокты та таңдадым экранды екі саусағыңызбен осы значокты бүйтіп үлкейтсеңіз үлкейеді кішірейтсеңіз кішірейтеді менің астындағы фотом үлкен ұлымның фотосы болғаннан кейін қараңыздар мен үлкейттім үлкейттім и үстіндегі штучкамен рисоватьты басамыз рисоватьтың ішінде міне готованың жанында тұрған жоғарыдағы разделде қараңыздар карандаш өшіргіштің суреті бар міне отменитьтің ә, жанындағы емес готованың жанында тұрған өшіргішті басамыз да міне стрелкамен көрсеттім қалауларыңызша осылайынан қолыңызбен сызып фотоны шығарасыздар міне қараңыздар өшіргішпен өшіріп тастасаңыз мына бүкіл фоныңыз өшіріледі көк фон и міне жылтырлақтың ішіндегі тек өзіңіздің фотоңыз қалады міне инстаграм арқылы осылайнан өзінің функциясын пайдалана отыра готованы басып историяны публиковать етіп ваш историяға енгізсеңіздер болады видео ұнаса лайк басып комментарий қалдырыңыз